Табиғаттың қайта түлеп, тіршілік атаулының жаңаратын кезі әрине ол Наурыз. Наурыз мерекесі әлемнің ең көне мерекелерінің бірі. Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің ғылыми ісі жөндегі проректоры, тарих ғылымдарының кандидаты Ардақ Қапышев, сан ғасырлық тарихы бар ұлыстың ұлы күні Орта Азия халықтарының арасында 5000 жыл бұрын тойлана бастағанын айтуда. Наурыз мейрамы парс халықтардан басталғанда, одан кейін сосын Орта Азия, Қазақстан территориясына, территориясында біздің тайпалар қабылдаған, ол 2000 жылдықтан астам уақыт өтіп кетті. Сондықтан Наурыз мейрамының тарихы өте терең, өзінің маңыздылығы бар. Ежелгі, мысалы, грек тарихшылары, Страбон, мысалы, Фирдоуси, ақын парсы олар сол кезде осы Наурыз мейрамын тойлаған. Наурыз мерекесін тойлау арқылы ел өз тарихына шолу жасап, оны терең меңгере түседі. Салт-дәстүрді сақтау арқылы оны өсіп келе жатқан ұрпаққа өсиет етіп қалдыруда. Патриоттық сезімді тудыра отырып, отанын сүюге септігін тигізері сөзсіз. Ежелгі қазақ біздің былай деп ойлағанды осы Наурыз мейрамының маңыздылығы. Бір жыл екі кезеңге бөлінеді. Бірінші алғашқы 6 ай жазғы айлар дейді, ол жақсылықпен байланыстырады. Ары қарай екінші жарты жылдық 6 ай ол қиындықпен, жамандықпен байланыстырады. Ал ең оның ортасындағы Наурыз күні, 22-ші Наурыз күні, ол жақсылықтың алғашқы күні дейді. Сондықтан жаз басталады дейді. Сондықтан жаңа өмір басталады, жаңа өмір келеді деп солай міне есептелгенде. Енді Наурыз мейрамының Қазақстанның тарихына тоқталсақ, енді айтып отырмыз, ежелгі дәуірден тойланып келе жатыр. Бірақ 1917 жылы кеңес үкіметі орнатылғаннан кейін осы міне дәстүрлі ұлттық біздің мерекелерімізді жоғалта бастады. 1926 жылы ресми түрде билік ол кезде осы Наурыз мейрамын тойлауға тыйым салды. 26 жылдан бастап барлық қандай ұлттық дәстүрлік мерекелеріне тыйым салынғанда, себебі олар ойлағанда кеңес үкіметі осы Наурыз мейрамы ол діни сондай мереке деп. Ал діни мереке болса, ертең ұлттық сана сезімін оятады, ұлтшылдыққа айналып келеді деген сияқты. Сол себептен олар тыйым салды барлық халықтарға, түрік халықтарға, тек қана қазақтар емес. Бірақ кейін 1988 жылы алғаш рет Қазақстанда және басқа түркі тілдес елдерде, бұрынғы КСРО-ның республикаларында алғаш рет Наурыз мейрамын тойлағанды. Зеренді ауданы Өркен ауылының тумасы Ерасыл Шалабай Абай Мырзахметов атында Көкшетау университетінде білім алып жатқанына 3 жыл болды. Наурыз мерекесі келгенде ауылдың барлық тұрғындары жиналып, киіз үйлерді тігіп, Наурыз көже пісіріп, балалар мен жастар арасында түрлі ұлттық ойындар ұйымдастырғандарын айтып еске алды. Үлкен кісілер бізге спорттық жайынан не сайыстар өткізіп, мысалы, көкпардан, ат шабыстан, мысалы, кішкентай балаларға асық атудан болады, ал бізге уже кішкене не волейболдан, футболдан, баскетболдан сайыстарды өткізіп, және де біздің ауылдағы мәдениет үйінде Наурыз көже пісіріп, бешбармақ асып дегендей үлкен кісілерді шақырып, және жасөспірімдерді шақырып, бәріміз тойлатамыз ауылда. Осы және де Наурызды тойлатқан кезде бізде әр жеңген команда үшін бізде тек қанақ, бізде Кусепский округ деп аталады, жан жақтан ауылдан да командалар келіп, біз балармен ойнаймыз. Бүгінде Наурыз мейрамы 10 күн бойы тойлануда. Әрі оны бұдан кейінгі жылдарда да дәстүрге айналдыру ұсынылуда. Мәселен, Наурыздың 14-ті күні көрісу күні болса, қалғандары отбасылық құндылықтарды құрметтеуге, қоршаған ортаны ұқыпты қарауға үндейді. Бір күн игі істер атқарып, қайырымдылық жасауға, тағы бір күн тазалыққа арналды. Мысалы, осы Наурыздың 10 күндігі туралы айтып кетсек, ол біз мысалы ауылдың балаларымен бірге жиналып, өзіміз осы Наурыз туралы қалай үлкендерге көмектесеміз және спорттық шараларды қалай өткіземіз деп негізі ойда болдық. Сол осы біз мысалы осы акиматтан әкіммен бірге сөйлесіп, біз ауылдағы үлкен адамдардың үйлеріне барып, оларға үйдің алдын қарын тазалап, үй шаруасы жағынан көмектесіп жүрдік. Наурыз сөзі парсы тілінен аударғанда жаңа күн деген мағынаны білдіреді. Бұл мереке ислам дәуіріне дейін тойланып, халық арасында ерекше қолдауға ие болып келген. Наурыз мерекесінің туу тарихы жайында IT мектеп лицейінің педагог ұйымдастырушысы Назгүл Рахметова сыр шертті. Көктем келіп, күн мен түннің теңелуіне байланысты жаңа күн деп санап, парсы күнтізбесі бойынша Наурыз мейрамын тойлатқан біздің қысы ұзақ та қаһарлы кең даламызға
Наурыз келгенде қазақ халқы ел жерді қыдыр аралайды. Оның назары кімге түссе, соған қыдырдары деп сенген. Бұл мифологиялық сенім әлі де бар. Жалпы қазақтың бай этнографиясын осы Наурыз мейрамынан көруге болады. Қуаныш пен мейірімнің, бақ пен ырыстың, молшылық пен кеңдіктің белгісі болған Наурыз мейрамын қазақ халқы асыға күткен. Себебі бұл күні адамдар бір-біріне алғысын жаудырып, өкпе-ренішде жүрген дос-жаран, туған-туыс бір-біріне кешірім сұрап татуласуға тырысқан. Әр шаңырақта кең дастархан жайылып, ұлыстың ұлы күні осы Наурыз мейрамының басты белгісі болып саналатын Наурыз көже ұсынылып, келесі жылы тек молшылық, байлық болсын деп жақсы ниет етілген. Наурыз мейрамы қалың қыстан аман-есен шығып, күн нұрына бөленіп, жаңа жылды қарсы алу мерекесі. Наурыз мерекесінде көріскен жандар бір-бірін құшақ жая қарсы алып, игі тілектер айтады деп, атам мен әжем айтып отырады дейді IT мектеп лицейінің оқушысы Дана Шәріпова. Наурыз қазақтың ұлттық мейрамы, төл жаңа жылы. Бұл күнді халқымыз ұлыс күні жыл басы деп атаған. Наурыз мейрамында бабаларымыз көрісуден бастап, ренжіскен ағайындар бір-бірінен кешірім сұрап, тек қана жақсылықтар айтқан. Бұл күнде ертеректе жігіттер жиналып, бұлақтардың көзін ашқан, бұлақ басына тал егіп, жаңа шыққан гүлге иіліп сәлем берген деседі. Осындай мерекеде игі істерге, сыпайылыққа, мейірімділікке, қайырымдылыққа, сонымен қатар татулық пен бірлікке жол ашып, сол себептен осындай ұлы мерекеде бір-бірімізге жақсылықтар айтуымыз керек. Тарихи тереңде жатқан Наурыз мейрамы келіп жатыр. Наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын. Наурыз қазақ жерінде сан ғасырдан бері тойланып, ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келуде. Өңірлік студенттер мен оқушылар арасында да Наурыз мерекесін жыл сайын атап өту дәстүрге айналған. Бірақ былтырдан бастап, биыл да карантинмен байланысты сонда шектеулер бар. Бірақ соған қарамастан біз Наурыз мейрамын жаңа форматта тойлаймыз. Енді мысалы ардагерлерге көмектесу, және міне университеттің аллеясы бар, сол аллеяны тазарту деген сияқты. Соны міне студенттер қазір бірінші курстар оқиды ғой, офлайн режимде. Сондықтан олар бірігіп осы міне жұмыстарды атқарады, және әртүрлі акциялар бар. Әр жыл сайын республика көлемінде тойланып, айрықша аталып өтіледі. Бізде де сол лицей алаңында киіз үй тігіліп, алтыбақан құрылып, ән айтып, күй тартылып, ұлттық ойындарды ойнатып, жақсы көңіл күймен қарсы алатынбыз. Десек те енді биыл елдегі ахуалға байланысты, яғни пандемияға байланысты барлық іс-шараларды біз қашықтықтан онлайн түрде өткізіп жатырмыз. Дана халқымыз Наурыздың күнегі, Наурызды жердің түнегі деп бекер айтпаса керек. Осы игі, киелі, қасиетті Наурыз айында жер жаһандағы барлық жамандық жойылып, жаңа жыл тек қана жақсылыға келсе екен деп тілеймін. Ұлыстың тойы, Наурыз мейрамы барша қазақ халқына құтты болсын деп тілеймін. Наурыз күн мен түн теңесіп, тіршілік атаулыға жан бітетін мейрам. Әр жерде көкпар, қыз қуу, қазақ күресі секілді ұлттық ойындардан жарыс ұйымдастырылып, ән шырқалып, би билеп, қыз жігіттер алтыбақан тебеді. Дегенмен, биылғы жылдың ерекшеліктеріне қарамастан, әр азамат бір-біріне құтты болсын айтып, үйлерінің алдын, аулаларын кір қоқыстан тазартып, ағаш отырғызуына, гүл егуіне әбден болады. Бұл бірлік пен еңбектің, мейірімділік пен ізгіліктің, достық пен татулықтың да мерекесі. Наурыз мейрамында бұрын ренжісіп жүргендер өкпе ренішін ұмытып татуласса, бір-біріне кешіріммен қараса, нұр үстіне нұр болары сөзсіз.